Қайырлы күн баршаңызға достар. Бүгін сіздермен балалық шақтың бал дәмін еске түсіретін, ешқандай химикатсыз, бояусыз жасалынатын пайдалы сусындардың бірі кесел сусынын дайындауды көрсететін боламын. Достар, ең алдымен менің арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін баса кетіңіздер. Міне кесел сусыны құрамын көріп тұрғандарыңызда ешқандай артық химикат, бояулар жоқ, барлығы да табиғи қоспадан жасалынған. Енді достар, аздаған суымызға, бөлме температурасындағы суға кеселімізді салып, ертіп алатын боламыз. Көбінде дерлік бұны больницада, садиктерде ұсынады. Мінекей үйде де балаларға жасап беруге өте қарапайым, өте оңай жасалынады. Енді қайнап тұрған суымызға құйып, ерігенше араластырып жіберетін боламыз. Бір штук кесел 2 литр суға жарайтын болады. Қайнап шыққан соң мінекей көбігін алып тастайтын боламыз. Көбігін алып тастап, салқындатып, балаларыңызға ұсына берулеріңізге болады. Өте дәмді, ең бастысы пайдалы сусындардың бірі. Балалық шақты еске түсіретін керемет сусындардың бірі болып табылады. Достар, менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Сандуғаш Әбдіқұлқызы.